Армысыздар, басты ақпараттық арна жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғара. Еліміздегі Теңізшевройл компаниясының құрылғанына 25 жыл. Осы уақыт аралығында өндірісі өркендеп, көкжиегі кеңейген кәсіпорынның мерейтойы бүгін елордада кең көлемде аталып өтті. Салтанатты шараға мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев қатысты. Теңізшевройл тәуелсіздік таңы атып, ел еңсектік деген шақта құрылып, кейін қара алтын өндірісін ұдайы ұлғайтып отырды. Ширек ғасырда бұл компания өндірген мұнайдың көлемі 30 есе өскен. Қазір кәсіпорын әлемдегі ең ірі мұнай кеніштерінің бірін игеріп, Қазақстан экономикасына елеулі үлес қосып келеді. Атырау облысына 370 шақырым жердегі теңіз кен орнының барланған қара алтын қоры 3,2 миллиард тонна. Былтыр ондағы өндіріс көлемі 28,7 миллион тоннаға жеткен. Айта кету керек, Теңізшевройл компаниясы құрылғалы бері ел бюджетіне 125 миллиард доллар пайда түсірді. Теңіз кеніші бұрынғы Совет одағының дүрілдеп тұрған кезінде 1979 жылы ашылған болатын. Ол өте тереңде жатқан әлемдегі ең алып кен орындардың бірі еді. Оны игеру Совет одағы кезінде қиын болды. Естеріңізден шығып кеткен болар, 36-шы скважинаны өшіре алмай, бір жылдың ішінде 100 мың тонна мұнай мен газ аспанға кетіп өртенген болатын. Оны игеру Қазақстанға тек қана тәуелсіздік кезінде қол жетті. Шеврон компаниясымен келісім жасағаннан кейін бұл мүмкіндікті біз қолға алдық. Осы кезден бастап мұнай газ саласы ерекше серпін алып, еліміздің дамуына өз үлесін қосып келеді. Және тұңғыш Қазақстанға келген ең үлкен компания, тікелей инвестиция құйған компания басқа инвесторларға жол салып берді. Теңіз жобасы шетелдік әріптестермен табысты серіктестік орнатудың және елге инвестиция тартудың жарқын үлгісіне айналғанын бәріміз білеміз. 25 жыл бойы бірге атқарған орасан еңбектеріңіз үшін баршаларыңызға ел атынан ризашылығымды білдіремін. Бірлескен кәсіпорынның бүгінгі жетістіктері ТШО қызметкерлерінің қажырлы еңбегінің арқасы. Сол қызметкерлердің 80%-нен астамы қазақстандықтар болып табылады. Біздің де қойған шартымыз осылай болатын. Көптеген мамандар дайындалды. Қазақ менеджерлер досты, озық тәжірибе алды. Өткен 25 жылда ТШО барынша тұрақты, табысты қызмет етіп келеді. Енді алдымызда дамудың жаңа кезеңі бар. Қазақстанның мұнай саласындағы жұмысымызды біз тоқтатпаймыз. Менің білуімше, болашақта жаңадан кен орындар ашылады. Бүкіл Прикаспийский төңірегіндегі жүзіліп жатқан жұмыстардың барлығы жаңадан кен орнын ашуға мүмкіншілік береді. Сондықтан бұл жұмыс еш уақытта тоқтамайды. Жаңа кезеңін бастайық деп отырмыз. Бүгін сондай-ақ елордада мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев, Шеврон компаниясы директорлар кеңесінің төрағасы әрі бас атқарушы директоры Майкл Уортпен кездесті. Басқосуда Қазақстандағы мұнай өндірісі мен өңдеу ісі талқыланды. Нұрсұлтан Назарбаев бұл компаниямен сенімді әріптестік орнап, оның алдағы уақытта жаңа серпінмен дамитынын атап өтті. Сонымен қатар теңіз кен орнына ауқымды инвестиция құйылып, тасымалдау, саудалау тұрғысында тиімді жұмыс жүргізілгенін тілге тиек етті. Елбасы жақында ғана жаңа қызметіне кіріскен Майкл Уортты құттықтап, алдағы жұмысына сәттілік тіледі. У нас встреча праздничная. 20 лет работы компании показал наше очень близкое сотрудничество, дружеская работа. Инвестиции были большие. Сложнейшие, самые глубинные месторождения, но самые крупные, с легкой нефтью. Решены вопросы транспортировки. Так быстро прошло 25 лет. Это крупнейший актив «Шеврона». Мы в январе встречались с вами в Вашингтоне, обговаривали. Я хочу поздравить вас с вступлением в должность. Будем работать. Құрметті президент, жылы сөздеріңіз үшін рахмет. Ал ең бастысы, 25 жылға созылған сенімді серіктестікпен қолдауыңызға алғысымызды білдіреміз. Дәл осы сәтте Түркияның бас қаласы Анкарада Астана процесінің кепілгер елдері Түркия, Ресей, Иран мемлекеттері басшыларының үшжақты саммиті өтіп жатыр. Сириядағы ахуалды реттеу бойынша жоғары деңгейдегі бұл басқосуда Шам елінің бейбітшілігі мен ішкі тұрақтылығына қатысты маңызды мәселелер талқыланады. Саммит қорытындысы бойынша Сирияның егемендігі, тәуелсіздігі мен аумақтық тұтастығын қолдау жөнінде ортақ мәлімдеме жасалады деп жоспарланып отыр.
Бізбен қазір Түркиядағы әріптесім Ержан Жүніс тікелей байланысқа шықты. Ержан, қайырлы күн. Таяу шығыс аймағының тағдыры талқыланған алқалы жиын қалай өтіп жатыр? Сәлем, Марал. Бүгін Түркия, Ресей мен Иран президенттері Сирия дағдарысын талқылау үшін Анкарада бас қосты. Естеріңізде болса, жоғары деңгейдегі алғашқы үш жақты жүздесу былтыр 22 қарашада Сочиде өткен. Сол кезде мемлекет басшылары мұндай форматтағы өзара ынтымақтастық қарулы қақтығыстардан әбден қажыған шам еліне бейбітшілік пен тұрақтылықты орнату үшін өте маңызды деп атап еді. Ал саммит, Анкарадағы саммит бұл пікірді тек қуаттай түскендей. Өйткені алқалы жиында Астана процесінің кепілгер елдері Сирияда атыс шабысты тоқтатып, елді қалпына келтіру және ең бастысы саяси және әлеуметтік өзгерістерге жол ашу жөнінде бірлескен іс-қимылдарды пысықтап алмақ. Ал Астанада қабылданған шараларға қатысты сарапшылар қандай пікірде екен? Сарапшыларда Қазақстанда қабылданған қарарлар араб еліндегі зорлық-зомбылықты айтарлықтай азайтып, халықтың қақтығыс аймағынан қашып шығуына мүмкіндік туғызды деп отыр. Еуразия стратегиялық зерттеу орталығының төрағасы Шағбан Гүлбахар Мырза да Астана шиеленіске мәселелердің түйінін тарқататын бейбіт келіссөз алаңына айналғанын алға тартады. Топлантысының 4 Нисанда Түркия, Ресей және Иран президенттерінің Анкарадағы жоғары деңгейдегі саммиті Астана процесінің нәтижесінде өтіп жатыр деп айтуға толық негіз бар. Себебі келіссөз алаңында қабылданған шешімдер Сирияның келешегі үшін өте маңызды. Атап айтқанда кепілгер мемлекеттердің бірлескен әрекеті арқылы сириялықтарды қанқақсатқан террорлық ұйымдар жермен жексен етілді. Аймақты лаңкестерден толық азат ету үшін әлі де қыруар жұмыстар жасалуы тиіс. Мемлекет басшыларының саммиті дәл қазір жалғасып жатыр. Оның қорытындысы бойынша тараптар Сирияның егемендігі, тәуелсіздігі мен аумақтық тұтастығын қолдау жөнінде ортақ мәлімдеме жасайды. Ол туралы толығырақ жаңалықтарымыздың алдағы санында айтып беретін боламын. Марал. Рахмет. Сирия мәселесі бойынша өтіп жатқан саммит барысы жайлы Түркиядан тікелей баяндаған әріптесім Ержан Жүніс. Шетелдік инвесторларға берілетін бизнес визаны алып тастауға жет. Қазақ инвест компаниясының өкілдері заңға осында өзгеріс енгізуді жоспарлап отырым. Егер инвестор Қазақстанға келмей-ақ ел экономикасына қаржы құятын болса, онда оған бизнес виза жасаудың керегі жоқ деп есептейді компанияның басқарушы директоры Әсел Сүгірбаева. Қазақ инвест шетелдік кәсіпкерлерді қорғау саласындағы жұмысты одан әрі жетілдіруді көздеп отыр. Көбіне инвесторлар соттың әлсіздігі, салық төлеу мәселесі, экологиялық және көші-қон туралы заңнамаға қатысты шағымданады екен. Қазір Қазақ инвест компаниясының басты мақсаты экономикаға донор тартып қана қоймай, олардың елде қалуына мүмкіндік беру. У нас ежегодно, допустим, к инвестиционному омбудсмену обращаются. Жыл сайын инвестициялық омбудсменге 60-90 кәсіпкер келіп, өз ұсыныстарын айтады. Біз олардың бәрін мемлекеттік органдармен бірлесіп қарастырамыз. Инвесторлар үшін бұл өте маңызды. Мәселелердің бірде-бірін шет қалдырмауға тырысамыз. Енді әрі қарай осы жұмысты жалғастырамыз. 7-20-25 бағдарламасы аясында 4 жылда 70 мыңнан 100 мыңға дейін пәтер пайдалануға беріледі. Бұл туралы инвестициялар және даму министрі мәліметті. Жеңіс Қасымбектің айтуынша, биылғы жылдың 2-ші жартысынан бастап барлық санаттағы азаматтар үшін алғашқы арзан ипотекалар беріледі. Алайда қанша тұрғынның қол жеткізетіні белгісіз, өйткені қазір ұлттық банк пайдалануға берілетін пәтер санын есептеп, нарықты зерттеп жатыр екен. Енді қазір біз заңға басқа да өзгерістерді енгізіп жатырмыз. Мысалы, үлкен мекемелермен, Қазақмыс, ЕРЖ компаниялармен, тұрғын үй сертификат деген үлкен институтты енгізейін деп жатырмыз осы жылы. Ол компаниялар мына бірінші төлемді өздері бере алса, онда осы арқылы мына ипотекаға тағы да бір азаматтарға жеңілдік болады деп санап отырмыз.
Биыл ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қоры шағын несиеге шамамен 27 миллиард теңге бөлет. Былтыр қор бұл мақсатқа 19 миллиард теңгеден астам қаражат жұмсаған болатын. Енді елбасының шағын несиені артыруға бағытталған бастамасынан кейін бөлінетін қаржының көлемі ұлғаяды. Жылдық үстемақысы 6% болатын жеңілдетілген несие өз ісін енді бастаймын деп отырған кәсіпкерлерге де беріледі. Несиенің шекті мөлшері биыл 19 миллион теңгеден асады. Осындай қолдаудың арқасында былтыр 2300-ден астам жаңа жұмыс орны құрылған болатын. Жеңілдетілген несиелер 5 жылға дейінгі мерзімге, мал шаруашылығы саласында 7 жылға дейін, жылдық пайызы 6% берілетін болады. Несиенің мөлшері 8000 айлық есептік көрсеткішке дейін. 2017 жылы Қазақстанға 19 мыңға жуық қандасымыз оралған. Басым бөлігі Өзбекстан, Қытай және Моңғолиядан келген. Мұны бүгін Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрінің орынбасары Нұржан Әлтаев мәлім етті. Құзырлы мекеменің мамандары елге оралғандарды отандастар деп айтуымызды ұсынды. Бұл мәселені бұған дейін де зиялы қауым өкілдері талай рет көтерген болатын. Жалпы тәуелсіздік алған жылдардан бері елге 1 миллионнан астам қандасымыз қайтып келген. Осы жылы да тағы да біраз жұмыс жүргізілетін болады. Қазір де біз қазір қарап отырмыз, мына қандастарымыз біраз елдерден, Қытай мемлекетінен, Моңғолиядан, Өзбекстаннан, Ресейден осы елімізге келуге және ұсыныстарын білдіріп отыр. Биыл осы былтырғыдан көп болады деп ойлап отырмыз. Шығыс Қазақстан облысы бойынша 135 үй суда тұр. Мамандардың айтуынша 104 баспана жөндеуге мүлде жарамайды. Аймақта төтенше жағдай жарияланған аудандарда қауіп әлі де сейілген жоқ. Сондықтан төтенше жағдай тәртібі сол күйінде қалып отыр. Бұл туралы облыс әкімі Даниал Ахметовтың қатысуымен өткен баспасөз мәслихатында мәлім болды. Ал Зырян ауданындағы ахуал тіпті күрделі. Мұндағы су көлемі шектік нормадан бірнеше есеге артып кеткен. Тұрғындарды көшіру үшін қосымша тағы 1000 орын дайындалмақ. Төтенше жағдай болған аудандарға облыс бюджетпен арнайы қордан 470 миллион теңге бөлініпті. Болжам бойынша келген шығын көлемі 3 миллиард теңгеден асады. Барлық жерде арнайы комиссия құрылып, шығынды есептеп жатыр. Қайырымдылық жасау үшін арнайы шоттар ашылды. Барлық төлемдер заңға сәйкес болу керек. Біз осы мәселені қазір бақылап жүрміз. Мен 2 күн бұрын мына Аягөз ауданына тағы да арнайы осы облыстық комиссиямды жібердім. Неге десеңіз, сол ауданда бір сыпыра сөз шығарып атыр. Сол мәселені шешу үшін қазір менің орынбасарым Мырза Серік Ақтанов сол ауданда жұмыс істеп жүр. Жаһан жаңалықтарымен жалғастырсақ, Филиппиннің Марави қаласында тіршілік қайта жандана бастады. Өйткені бұған дейін қарулы қақтығыстан қажыған жұрт шаһарды тастап бас сауғалап кеткен болатын. Енді 7000-дай адам туған өлкесіне оралды. Дегенмен үйінде ұзақ бола алмайды. Керек жарағын алып қаладан шығуы тиіс. Өйткені жарылмай қалған бомбалар бар. Айта кетейік, үкімет әскері аймақта әрекет ететін Абу Саяф және Маута радикалды топтарына қарсы операцияны өткен жылдың мамырында бастап қазан айында аяқтады. Дегенмен тұрғындардың үйіне келуіне енді ғана рұқсат ете басталған. Айтар сөзім жоқ, барымыздан айрылдық. Жиһаз, ыдыс аяқ түкке жарамай қалды. Ештеңені аямаған. Бұл жерлер әлі де болса қауіпті. Қалай дегенмен қақтығыс жүрді. Жарылмай қалған бомбалар болуы мүмкін. Тұрғындарға үйіне келіп, керек жарағын алып кетуіне ғана рұқсат еттік. Содырлар Моравия қаласын өткен жылдың 23 мамырында басып алды. Лешала ел президенті Родриге Дутерте шаһарда әскери жағдай жариялап, лаңкестерге қарсы операция жүргізді. 5 айға созылған қарулы қақтығыс барысында 800 содыр жер жастандырылды, 11-ін тұтқынға алды. Билік әскері де 165 сарбазынан айырылды. Қақтығыс кезінде 900-ден астам бейбіт тұрғын оққа ұшып көз жұмған. Бразилияның ең ірі екі қаласы Сан-Паулу мен Рио-де-Жанейро тұрғындары жаппай ереуілге шықты. Олар елдің бұрынғы президенті Лула да Сильваның түрмеге жабылуын талап етіп отыр. Өйткені жоғарғы сот алдағы күндері экс-президентке қатысты істі қайта қарамақ. Онда Лула да Сильваның жазасын қалай өтейтіні туралы шешім шығарылады. Айта кетейік, Лула да Сильва Бразилияны 2003-11 жылдары басқарды. 2017 жылы жемқорлыққа қатысы бар деген күдікпен басы дауға қалып кінәлі деп табылды. Алайда қорғаушылары
жоғарғы сотқа шағым түсірген. Жалпы бұған дейін ол елде бұйыл өтетін президент сайлауына қатысуды жоспарлап отырған мәлімдеген еді. Әділдік үшін ақырына дейін күресеміз. Зорлық-зомбылық жасаған адамдарға қатысты жазаның жеңілдігі бізді мезі қылды. Мемлекет басшылығын өзгерту керек. Лула да Силва түрмеде отыруы керек. Заңды бұзып, жалғанды жалпағынан басып жүргендерге тыйым салынған қалаймыз. Елдегі әрбір жемқор тиісті жазасын алуы керек. Хабар агенттігі Қазақстан мен Өзбекстан арасындағы біраздан бері үзіліп қалған ақпараттық байланысты қайта жандандырды. Екелдің ірі медиа холдинг басшылары бірлесіп жасаған меморандум бейне контент алмасуға мүмкіндік береді. Жалпы Өзбекстанның ұлттық телерадио компаниясына 11 ірі республикалық арна қарайды. Облыстық бөлімдері де бар. Жаңа жоба аясында олар жаңалық алмасумен қатар танымдық бағдарламалар тіпті сериалдар түсіретін болады. Сонымен бірге Хабар агенттігі түсірген кинолар мен өзбекстандық ретро туындылар аударылып, екелдің кинотеатрларында көрсетілуі мүмкін. Басқарма төрайымы бастаған жұмыс тобы екі күндік сапар барысында Ташкенттегі жекеменшік арналардың да барысымен танысты. Мы рассматриваем возможности. Біз бірлесіп өнім шығару мен халықаралық жобаларды жүзеге асыру жөніндегі мүмкіндіктерді қарастырып жатырмыз. Бұған өзбекстандық әріптестерімізде қызығушылық танытып отыр. Бұл жолғы сапарымыз ұзақ мерзімді және ғаламдық ынтымақтастықтың бастауы болады деп ойлаймын. На телеканале Узбекистан есть программа Дидар. Өзбекстан телеарнасында қазақ тілінде тарайтын Дидар бағдарламасы бар. Менің ойымша өзара ынтымақтастық осы тұрғыдан алып қарағанда диаспора өкілдері мен шекаралай мақта тұратын көрермендердің сұранысын қанағаттандырады деп ойлаймын. Сондықтан аудиторияға қарай таралатын бағдарламалар ауқымы кеңейе түседі. Ал еларна телеарнасы Астананың 20 жылдығына орай ерекше байқау жариялады. Оған жас режиссерлар мен ақындар қатысады. Сұнылған жұмыстарда аталған арнаның көркемдік кеңесі іріктеуден өткізеді. Үздік деп танылған үш жоба биыл еларна эфирінен көрерменге жол тартады. Кинонерін және поэзияны шексіз сүйетін барша жандарда байқауға қатысуға шақырамыз. Байқаудың мазмұнын һәм ережесін түсіндіру мақсатында арна басшылығы бүгін Қазақ ұлттық өнер университетінің оқытушылары және студенттермен кездесті. Сайыс арқылы қазақстандық жас режиссер, сценаристер мен продюсерлер жұмыстарын кең аудиторияға таратады. Түсірген ойын сипатындағы фильмдер ел арнаға жолдануы тиіс. Жұмыстарды әділ қазылар бір ай бойы іріктеп тиісінше үздік үш жобаны анықтайды. Сол таңдалып алынған үш фильм амандық болса Астананың 20 жылдығында алғаш рет көрсетіле бастайды. Және осы жылдың соңына дейін біздің арнамыздың эфирінде болады ел арнада. Бұл конкурс тек қана Алматы не болмаса Астана қалаларында емес, бүкіл ел бойынша жарияланып отыр. Екеуі де. Екіншісін біз айтайық. Келесі байқау өлеңмен жазылған шығармалар арасында өтеді. Яғни ақындар тәуелсіздік Астана тақырыбындағы жаңа шығармаларын арнаға ұсынуы тиіс. Нәтижесінде үш туындыға қысқа метражды поэзиялық фильм түсіріліп, ол да ел арна эфирінен көрсетіледі. Байқауға қатысуға ниеттілердің бірі Мұхтар Өміртай. Бүгінде кино теледраматургиясы мамандығы бойынша білім алып жүрген оның ақындық қасиеті де бар. Осы конкурсқа тағы да бірнеше тәуелсіздік атты өлеңдерімді қатыстырып отырмын. Бұл енді еларна телеарнасының байқауы осы біздің қазіргі жастарымыздың рухшыл болуына, ұлтжанды болуына үлкен өзінің үлесін қосады деп ойлаймын. Осындай конкурсқа осы қара қаламға жақын жастарды шақырамын. Наурыздың 31-інде басталған байқау мамыр айының 31-ші жұлдызына дейін жалғасады. Телесайысқа қатысушыларға қойылатын талап, ереженің бәрі ел арнаның ресми сайтында жарияланған. Қорған Төреқожа, Ержан Рахманбердиев, Ерсін Мұхамбеталин, Хабар 24, Астана. Ақш астанасында сакура гүлдеп Капитолий жотасының маңындағы бақ бүршігатқан қызыл гүлге орана бастады. Жергілікті тұрғындар мұны көктемнің жылы мезгілі келгенінен хабар деп қабылдайды. Мамандардың айтуынша шие ағаштары биыл уақытында бүршігатқан. Әдетте ол 17 күнге созылады, бірақ алда қатты жел тұратындықтан оның жартысын ұшырып әкете ме деп алаңдаулы. Ал бұл шие ағаштарын шаһарға өткен ғасырдың бас кезінде Токио мэрі сыйға тартқан болатын. Содан бері Вашингтонда жапондар сияқты сакураның гүлденуін тамашалау дәстүрі қалыптасқан.
Осы бір мезгілде табиғаттың әсем көрінісін қызықтау үшін саяхатшылар көбейіп, жыл сайын қала қазынасына 100 миллион доллар кіріс кіреді екен. Редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Ендігі кезек сұхбат бағдарламасында сөз түгізгінің әріптесім Жамбыл Зейнуллаға берем. Жамбыл, қайырлы кеш, сіз кезегісіңіз.